Сәлем достар. Эфирде Лавиз. Біз қайта оралдық. Жаңа маусым. Қош көрдік. Сіздің бағдарламаңызға. Жазғы демалысты қалай өткіздіңіз? Біздің соңғы выпускта біз келесі маусымда біз қыс алып келейік, жігіт алып келейік деп күшті болып кеттік қой, білесің ба? Ақыры ма? Сен таппадың, мен таппадым, болды күшті. Сол баяғы. Сол баяғы әңгімелеріміз жалғасады. Бізде енді тағы бір нәрсе бар. Бізде арамызға қонақ келеді енді. Сәл ерекшелік болсын деп ойладық. Үшеуміз ғана тыңдай бермей, тағы бір адамды тыңдап отырыңыздар. Келесі біздің қонақ, студенттердің крашы, барлығы сұрақты сол кісіге қоятын. Өзі жігіттің сұлтаны, менің досым Давитар. Аян! Қайқа қарайын деп. Уағалейкум. Студияда амандаса береді. Қош көрдік. Амандаса салсайшы. Аян, сәлем. Сәлем. Қой болды ғой. Аян қыздардың қолын ұстамайтыны бар деп. Ол да бар. Аян, көңіл күйің қалай десем, таңғы студия болды екен ба? Аян, сен біз бағдарламаны көрдің ғой, Лавизда? Көрдім. Бүкіл шығарылымын жібермей көремін. Енді біздің тақырыптарды білесің, саған түсіндіріп береміз. Құрметті көрермендер, біз қатты бір махаббаттың эксперті болмасақ та, махаббат туралы сіздердің сұрақтарыңызды, Аянның алып келген сұрақтарын барлығымыз осы жерде талқылайтын боламыз. Еще сендер үшін бар, Роза коучты көріп келдім. Роза коуч. Прям қатты дайындалып. Бізде Гүлзат коуч бар, Роза коуч керек емес. Болды. Енді сенің сабақтарыңды көрейін ондай. Бүгінгі шығарылымда біз Арес шешесін. кішкене жарнама. Бүгінгі шығарылымда президент Аян деп сөйлеспейік, шынайы Аянның бейнесін көрейік. Президент өтірік бекеніне. Жоқ, енді олар ресми жұмыс. Президент ретінде емес, кәдімгі қызға. Өмірдегі Аян туралы көрейік. Аянның пікірлерін естейік. Ресми форматта болмай қойсын, еркін өзінің ойларын барлығын жүрегі еттен жарылған Аян. Жағаласына өмірмен көп сөйлеймін. Жақсы, енді ең бірінші негізгі сұрақ. Жалпы Аян, махаббат деген не сен үшін? Махаббат деген ба? Негізі менің махаббаттан дым опытым жоқ ше, дым опыты жоқ адам білмеймін негізі. Махаббат деген енді сендердің шығарымдарыңды көріп, по идее, дым тия алмадым деп. Білмеймін, пока менің өзімде нақтандай бір отношения, ештеңе болмағаннан кейін махаббат дегенге бір айта алмаймын ары қарай махаббат деген жалпы. Аян бауырым, саған просто махаббат деген не деп тұрады? Ол отан бар, ата-ана деген махаббат бар, отношения не деп тұрады? Үйтіп айтсам официально болып кетеді ғой. Айта бер. Жарайды, махаббат деген ол мен үшін сыйластық. Ол мен үшін бірін-бірі түсінген любой ситуация. Аян бауырым. Все. Ал қандай құндылық сенде негізгі? Махаббаттағы ма? Иә. Осы жерде отношенияны айта бер. Жалпы, сен ғашық болған кезде, екеуінде отношения болған кезде, екеуінде ортақ құндылық қайсы болу керек? Или сенің арманыңдағы осындай болған қалайсың, сенде болған жоқ па? Айттым ғой жаңа сол. Басты сыйластық, бірін-бірі түсіну, шашы бар, еще шашы ұзын. Вау, шашы ұзын. Екі бұрым, иә, еще. Конечно. Енді сенде бұрын отношения болды ма жалпы? Негізі болған. Мен қалай махаббаттың ол? Болған? Просто андай болған ғой. Енді болайын деп болмай қалған. Официально жүрмедің, просто сөйлесіп көрдің. Сөйлесіп көрдім, сонымен болмай қалды. Алдында бірақ өлеңін оқимын деп атады, аты сен келгенде тақырыбы жоқ. Окей. Бұдан кейін Рамазанда бағдарламада көреміз бе жоқ па, астына комментарий қалдырыңыздар достар. Рамазанның негізі тағдыры осы бағдарламада шешіледі ары қарай. Өте тәртібі нашар. Ендеше тақырыпқа оралсақ, Аян бауырым. Мен қазір Аян саған сұрақтарды қойып отыратын боламын. Сен ол нормально или дұрыс емес деп айтасың, соған ары қарай біз оны талқылай бастайтын боламыз. Бірінші сұрақ. Алғашқы кездесуде қомақты сыйлық сыйлау нормально или дұрыс емес? Дұрыс емес.
үлкен көлемде ма дұрыс емес. Иә, үлкен ақшалар құртып, білмеймін енді, қалай, алтын сыйлау, бриллиант сыйлау, iPhone 16 сыйлау деген сияқты. 35 мың деген гүл енді болады кішкене. Бірдей деп жатырмын. Жоқ, сендер бірінші кездесуге барасыңдар, иә, осы кезде. Сендер әлі бір-бірін онша танымайсыңдар, сол кездегі қомақты сыйлықтың берілуі. Дұрыс емес қой негізі. Бірінші кездесу деген кезде көңіл үшін кішігірім гүлімді алып, болмаса бір айтамыз, клубника шоколадеңді алып, даладан жұлып болсын әйтеуір, даладан жұлып емес енді. Жоқ, андай кішігірім сыйлығыңды алып, барып жақыннан танып, на первый взгляд дейді ғой, бірінші взглядқа кішігірім ғана сыйлық алып барса болады. Қолдаймын бауырым сені әрқашанда. Менің ойымша алғашқы кездесу ол сенің өміріңдегі маңызды кездесу ғой. Сен сол кезде шешесің, осы жігітпен әрі қарай сөйлесем или сөйлеспеймін деген сияқты. Рюзаткович бастады өзі. Сол кезде сонда ана қызға типа мынау маған күшті сыйлық алып келсе, онда мен онымен дальше сөйлесемін. Жоқ, ондай емес. Онда не үшін сөйлескен ұқпады ғой. Жоқ, ондай да емес. Есеппен ғашық болған. Ондай да емес. Сен есеппен емес, ессіз ғашық болған. Дұрыс қой негізі. Ақырада бірінші кездессің, үлкен дәу сыйлық беріп жатыр, ал келесі барған кезде сен кішкентай берсең, ол қанағаттанбайды уже. Сен есесіне осы кезде жігіт ретінде көбірек табуға мотивация алатын боласың. Мен осы қызды қуанту үшін, жақсырақ сыйлықтар алу үшін көбірек ақша табамын деген сияқты. Отбасың емес, соған бер онда. Енді ол сен болашақ отбасың ғой. Болашақ отбасының қызын қазірден бастап қалап жатсың сен осы. Сен бірінші кездесуде сен оған бас сыйлық беру емес, жақыннан тану болады. Иә, бірақ сен бірінші кездесуде оған берсең, оны ұстап қалу мүмкіншілігің жоғары ғой. Сен ұнатқаннан кейін онымен кездесіп тұрсың ғой, алғашқы кездесуде. Аха. Қыз балаларда жалпы жасы үйген сайын ессіз емес, есеппен қосылады. Есеппен. Жас үлкен сайын есеппен қосылады. Жасы қосылған сайын махаббат немесе ессіз ғашық болу ешқандай ештеңеге қарамай сол жігітке қосылып кету деген сияқты нәрсені қолымызға алып тастап чисто есеппен парашют шығады деген рас па? Бұл сұрақ именно гүзат қойып тұр. Өйткені гүзат кәрі аралығы. Мен негізі солай естігем, бірақ ойлаймын, ол 25 жастан кейін, мен 21-дегі кішкентай қызбын ғой, енді маған кішкентай қызбын ғой. әлі кішкентайым, менің ойымша 25 асқан кезде мен ойлана бастайтын. Бірақ қазір ессіз ғашық болу, кім болса соны ұнату деген сияқты менің болжасым ол нормальный нәрсе сияқты. Соны ұнатады, естішті, жаза беріңдер. Енді өзім ұнатып қалуым мүмкін ғой, бір любой адам деген сияқты. Ал егер ертең 25-тен асып, әлі жігітім жоқ болса, Құдай сақтасын, бірақ енді ол кезде. Ал енді сол кезде кішкене есеппен ұнатайтын шығармын. Бірақ қазірше ол туралы ойлап жүрген жоқпын. Өзімізден сұрау керек сияқты. Жауабымызды біліп кетіппіз. Жаңа нені қосылып кетейікші, есеппен емес, ессіз ғашық болып, ессіз сүйіп қосылу керек. Ессіз сүйіп, ессіз. Ессіз. Мен оған келісе алмаймын. Неге келісемін? Сен қайдан білесің кімге ғашық болғанын? Вот сол үшін ессізді. Ессіздік деген сол ғой, кімге ғашық болғанын білмейсің. Артынан жүгіре бересің. Ол бәрі саған шынайы бейнесін көрсетпейді ғой. Сен оған шынайы бейнесін сосын үй болғаннан кейін бірақ көресің да, ал шынайы бейнесі сенің қалауыңдағы жанымен сәйкес. Оған дейін адамды танымау үшін өз пейіліңе патша көңіліне. Сен ол кезде уже біз ол талқыладық қой бұған дейін бұны. Ессіз қосыл. Жоқ. Сәт түсінбей қалған бар енді. Кіре алмай отыр Аян. Қоясыз ба? 10 жылдан кейінгі Аянды қалай елестетесіз? Қызмет жағынан болсын, жаңағы айтылған махаббаттан отбасы. 10 жыл кейінгі ма? Мен өзім негізі қазір университетте жұмыс істеп жатқаннан кейін болашақта университетте қалып, сол 10 жылдан кейінгі карьерный рост бар, университетте қалып жұмыс істейтін. Сондай бір карьерный рост құраған, университетте қалып, осылай студенттермен жұмыс істеген күшті ғой, осылай дальше больше студенттермен жұмыс істеп, бәрімен бір волнада болып, бір толқында болып жұмыс істейтін. Болашағыңды осы жақта елестетіп жатырсың ба? Павлодарда? Павлодарда немесе Астанада деген. Отбасы немесе махаббат. Ол да бар ішінде. Жоқ, енді толығырақ айтып кетсең, 10 жылдан кейінгі махаббатың. Аянның 10 жылдан кейінгі әйелі қандай, қанша баласы. Ну, енді біз айта алмаймыз, сонда да бір армандау деген нәрсе ғой. Отбасымен бірге ғой. Аян сәл кеңірек айтыңызшы. Жауап береді. Қысқа жігіт екен. Сөздің емес істің адамы ғой енді. Мен жаңағы тақырыбым талқыланбай қалған сияқты. Жігіттерге көп осындай салмақ арта беретін болсаң, олар көп ақша табуға тырыса береді. Соған келісесіңдер ма жігіт ретінде? Жоқ. Мен қыз ретінде солай ойлаймын жігіттерді. Қыз қанай берсе, жігіт
мына өкініш көбейеді одан. бірақ жақсы көретін болса негізі Жақсы көрсе, иә. табатын сияқты ары қарай. Қатты кетіп қалса сен мынау шуба, айфон, дайсы кетейін. Бүйтіп көңіл қалай. бірақ орнымен Иә, орнымен сұраса. мейлі ғой. Әр нәрсе сұрай берсе, жігіттің де өзінің керекті нәрселері бар да. Ол может әйеліне айтпай машинаға или әйеліне сыйлық алуға басқа нәрсеге ақша жинап жатыр. Ал ол әйелінің ашына сұрай берсе, қайсысына ақша жеткізеді? 50 мыңнан жігіт қой тапсын қайсына табатын. Ал ол нәрсені сен табысын деп жұмыс еткізіп жатсың ғой. А сен оның шаршаған баса алуың керек қой, әйелді ретінде, дұрыс па? Басады ғой енді. Көріңдер енді. Бір сұрақ қояйын деген ұмытып қалдым. Осы телефонымды қарасай сұрақтар толып тұр ғой. Жоқ, жаңа Ойнап айтамын. жақсы, келесі сұраққа көше берейін онда. Қыз бен жігіт ретінде жүріп жүрген кезде, осы қыз бен жігіт болып жүресіңдер, одан кейін сендердің қарым-қатынастарың тоқтайды. Тоқтағаннан кейін жігіт ретінде қыздан осы қатынас болған кездегі сыйлықтарды қайтарып алу немесе сұрау. Дұрыс па әлде дұрыс емес па әлде нормально? Үлкен қате. Бұл нәрсе бірақ қоғамда болып жатыр. Иә, өзімізде басымыздан деп андай басқалардың таныстарымыздың арасында ондай нәрсе бар негізі. Қызып жігіт болып сөйлесіп жүреді, бір жылдың ішінде сөйлескеннен кейін жаңағы бүкіл берген жаңағыдай обычный қолында тағатын, мойнына тағатын сепочкаға дейін сұрап алғандар болды. Сонымен сұрап Иә, алған. ол үлкен сепочка. Ол үлкен қателік негізі. жоқ мүмкін ол жаңағы адам жайлы бір естелік қалдырады шығар. Мүмкін андай да болуы мүмкін мүмкін ғой. Кейбір жігіттер, например, қыз туралы дұрыс нәрсе, дұрыс емес нәрсе ойлап қалды, и соған бүйтіп өштігіп жаңағы берген нәрсесін өзіне қайтарып алу Бұл нәрсе мынадан шықты деп ойлаймын. Жаңағы бірінші кездесуден бастап қымбат сыйлық берді ғой. Содан басталуы мүмкін. Может, ана сыйлықтан ал. қымбат сыйлықтарға барып қадалды, енді сол қайтарып алу керек. Қанша кредит төлесің жақсы. Сол үшін Сіз қымбат оны бермеу нормально керек. деп тұрсың ба? Кредит төлеген Жоқ, жоқ, енді ана қайтарып жігіт сәл ақтағаным ғой енді ол. Значит, сенде ондай ой бар, иә, ертең Жоқ, солай. қайтып алмаймын. Мен қайтып алған емеспін. Потому что Мақтанғаным сен... емес, қызым көп болды деп. Ойнатайын. Иә, сұрақ. Қойым дедіңіз ба? жаңа әдебиет өлкетану сабағында естай тұрмай отырып қой. Бұл кезде естайды білеміз, жаңағы сыйлық дегенге келіп жатыр. Естайдың жаңағы қоғамнан қалған жүрегі бар деді. Соңына дейін сақтаған деді. Сіздің екінші жүрегіңіздің жартысы дейді. Солай сыйлаған бұрынғы ғашық адамнан сақтап жүрген сыйлық. Әрекетіңіз қандай? Ішкі де берейші деген нәрсе ғой. Мен үшін обидно анау деген. Негізі обидно нәрсе ғой. Сол сақинамен ұрасың ғой басын. Ойнайтам, ондай обидерміз. Оғандай неге келе ма сәл күндіз екеу, түнде төртеу деген нәрсеге келетін сияқты, сондай сияқты. Күндіз екеу, түнде ұйықтаған кезде төртеу болады дейтін нәрсе. енді ол кездегі Оны да ғой. ол кездегі не тема ғой ол жиі қайталанатын иә бір андай қатты Ол кезде заман андай болған сияқты. Өзінің көздеген біреу ғашығын көздеп жүреді, бірақ енді заманға байланысты жаңағы ата-анасы басқа біреуге беріп жібереді, и сол жақсы көргеннен кейін иә. байлардың қызына байлардың ұлына байларға беру деген сияқты. Сол кезде сонда адамдар осы сезімдерін білдіре алған ба? Типа айта алған ба? Мен адамды жақсы көремін. Айта алмаған. Вот Сол ол кезде себепті айта алмаған. ата-анасының несімен ықпалымен кетіп қалған ғой басқаға. Ол айта алмай сосын жаңағыдай сақтау үшін басқа нәрсе сақтап алған. Айта алмаған. Бірақ айтқандардың өзінде жаңағындай тарихта оқисыңдар ғой дейді. Таза Иә, қолданған, өздерін басқа жаққа әдебиетшілер қашып ғой. кеткен, сондай бір нәрсе. Өздерін әдебиетші. Иә. Қыз бала. жоқ мысалы естай ән шығарды қорланған бұл айта алмауы ма не Жоқ, қыз балалардың тарапынан деп. Ал ол балалар айтқан. Екеуі тауға қашып, қыздан құлап өлген емес пе? Екеуі қанша ғашық болғанымен ата-аналары қарсы болып, әулет пен әулет сол үшін соғысқан соғыстар көп қой. Бауырым. мен ойымша айталған бірақ ата-анасына бәрі Жоқ, екі ғашық бір-біріне айтылған, ата-анасы қарсы болғаннан кейін олар қосыла алмаған. Ата-анасы ешқашан баласына жаман болсын демейді. Жаман болсын демейді, бірақ ол баланы бала сияқты түсінбейді да. Ол супер опека дейді ғой, қатты қорғағысы келеді баласын, иә, осындай жамандықтардан, біреудің тиісуінен, сосын қатты қорғағысы шектен шығып кетеді да. Баланың қалауларын тыңдамайды ғой. Ал енді сендер қазір сонда ата-аналарын тыңдамаңдар, өз дегендеріңе жетіңдер деп тұрсыңдар ма? Жоқ, ондай бәрі емес. адам өзін таңдауы керек қой. Иә, таңдау болу керек. Ата-анасын ақылдас ескерткен дұрыс, иә? Иә, негізі ескерткен дұрыс. Ескерткен дұрыс. маған ата-анам мысалы бағыт береді бізге осындай келіңдер Сен сонда іздейсің.
Сонда өзің мүмкінсіз жоқ па? Сонда ата-анаң мынандай киім алды, сондай киім аласың. сондай қарайсың ғой. Мысалға сен ертең бір қыз ұнатып қаласың, ол сенің ата-анаңа ұнамай қалады, не істейсің? Бірінші кезде ата-анаңмен таныстырасың. Ата-анаңмен таныстырасың, сол кезде мамаң айтады, что-то жақсы емес сияқты балам десе. Ата-анама ұнамайтын қызбен жүрген жоқпын. Енді жаңа ессіз сүю деп тура айтады да өзі. Ата-анама ұнайтын қыз маған да. Ал жоқ саған ұнап тұрып ата-анаң ұнамай қалса ше. Айтсай. Ата-анам өзі көрсе. Жоқ, біз барлық сұрақтан онда білмеймін, алда бола жатар, көре жатармыз деп шығып кете аламыз барлығымыз бірдей. Бірақ біз талқылауымыз керек, өзіміздің ойымызды айтуымыз керек. Онда Ата-анам біледі. Ендеше құрметті достар, барлығымыздың ендеше Рамазанның ата-анасы студияға. Ойнайтайын. Кейін жоқ, бос емес сөздер десе. Аяқпен келіп отырсай. айда күнде жақсы ғой бірін-бірі. Ей, онда емес. Ол екі әйел күндіз туралы. екеу, күндіз төртеу деген, мысалы, жігіттің басқа сүйгені бар, қыздың басқа сүйгені бар. Бірақ екеуі сүйгені емес, жаңағыдай ата-анасының басқалай ықтималдық. Болмаса есеппен деген сияқты басқа бір. Қазір қоғамда не бір нәрселер бар ғой, оны ашып айтпай ақ қояйық. Сол ықтималдықтардың әсерінен қосылып екеуі. Күндіз екеу болып жүре береді, жаңағыдай сыйластық қана. Ерлі-зайыпты болып тұра береді. Иә, ерлі-зайыпты болып тұрады. Түнде жатқан кезде ананың ойында басқа адам, ананың ойында басқа сүйгендер. Енді осы кезде неге олар ажырасып кетпейді, осындай бақытсыз болып өмір сүріп жатса? Ажырасып кетпейді, неге олар түнде төртеу болып осылай түнде басқа бірді ойлап, күндіз осы жүргеннен кейін неге ажырасып кетіп, қайтадан бір жаңа бақытты өмірге қадам баспасқа? Ажыраспауына бір бала себеп болады. Ортада бала болып қалса, баласымен әйел алды, баласымен қайтып келді деген әңгіме жаман нәрсе. Жұрттың сөзі онысы, ата-анасына да қиын ғой ол. Ата-анасына да ертең жұрт сөйлейді, бәленшенің қызы келіпті, бәленшенің қызы ажырасыпты деген нәрсе. Жұрт сөйлейді, бір апта сөйлейді, 2 апта сөйлейді. Одан кейін ұмытылып кетеді менің ойымша. Ал ана әйелдің бір өмірінің барлығы ана еркектің жанында өтіп жатыр да, әйел бақытсыз болып жатыр ше, түсініңдер. Бұл нәрсенің өзі біздің тарихта әдебиетте болды ғой, көп ондай нәрсе. Енді сол нәрсені уже тарихта болды, бірақ қазір өзгерту керек сияқты. Сен қоғам сөзі де, баланың тағдырын ойлау керек. Бірақ сондай нәрселер үшін өзіңнің бүкіл бір тағдырыңды солай өткізген дұрыс емес та менің ойымша. Ал сендер қоғам сөзіне еріп жатсыңдар. Жоқ, біз андай қоғам сөзін еріп жатқан жоқпыз. Біз фактілерді келтіріп жатырмыз. Негізі мынандай нәрселер болып жатыр ғой деп сұрақ. Жаңа тақырыпты ашу үшін саған сұрақтар қойып жатыр. Сөйтіп тақырып ашылды деген ойдамын. Жақсы, келесі сұрақ. Аянға оралсақ? Иә, Аян. Үйленгеннен кейін әйелің сенен көп ақша табуы нормально или дұрыс емес? Әйелім менен табу ма? Көп ақша табады, иә. Очень подкаблучник. Сен универде примерно қызметкер ретінде айта салайын, бір 200-300 мың табасың. Сен мемлекеттік қызметкерсің. Ал сенің әйелің бір бизнесмен айналысады, SMM маманы деген сияқты. Ол бір миллиондап табады. Мен оған қарсы емеспін. Сол кезде андай нәрсе пайда болмайды. Жоқ, ол негізі адамның негізі санасына байланысты секілді, ол алған әйеліңнің, болмаса өзіңнің қалай ұстайсың, өзіңді қалай ұстайсың, алған әйеліңді барлығы байланысты, әйелің қалай соған байланысты. Жетілді, молодец. Сөйлеп отырсай. Жоқ, өйткені деген, ол жұмыс істегісі келіп жатыр, бірдеңке бизнес ашқысы келіп жатыр, дамығысы келіп жатыр. Соған қарай оның да жаңағы ақшасы көбейіп жатыр, енді соған таппа, істеме демейсің ғой. Бірақ сендер қанша жерден екеуіне саналы болсаңдар да бәрібір ақша деген кішкене өзгертіп жібереді ғой. Уақыт өте келе әйелің тыңдамай сені, сенен сәл жоғарырақ сөйлей бастаса. Тәкаппарланып, Аян сен ерте қайтасың үйге, бүгін балаларды сен аласың. Аян тамақ істей салшы деген сияқты нәрсе. Точно болады менің ойымша. Ер адамның әйел адамнан бір саты биік тұруы ол табыс көзіне байланысты ма? Иә, ақшамен байланысты. Жоқ, негізі мен таппаймын деп жатқан жоқпын. Табамын мен базар жоқ. Но просто если сондай бір жағдай болып кетіп жатса, болашақта. Мүмкін деген. Мүмкін сондай болып жатса, онда мен оған қарсы емеспін деп. Ситуация. Бай әйелдерге қалай қарайсың? Қалай қарайсың? Үйдегі аян қандай?
Кетешке жазып менің Мен ойымша науштерін шығардыңдар. қазір менің ойымша бәрібір де еркектер олар көп ақша табу керек. Негізі көп Күндіз де табу жұмыс керек. жасасын, түнде де жұмыс жасасын, бәрібір озу керек. Себебі Иә. менің ақшам, ол менің ақшам. Ал екеуміздің ақшамыз ол отбасымыздың. Сенің ақшаң біздің отбасымыздың ақшасы. менің ақшам әйелім ақшасы екеуміздің ақшамыз дұрыс па? Жоқ, сенің ақшаң бүкіл отбасының ақшасы. Сен сол үшін де түнде ұйықтама, шаршай бер, бәрібір жұмыс істе. Күндіз түнде жұмыс істесең де Гүлзаттың болашақ жігітінің құлағына алтын сырға десе. Ол түнімен ұйықтамайды. Өзі ұйықтап жатады екен да ол. мен потому что өзіме керек ақшаны тауып қойдым ғой. Енді ол табу керек. Мақұл, иә. Ағай сұрақ қоямын дедіңіз ба? Ай, отырып қойыңыз. Екінші жаңа біреудің жартысы ақшаны көбірек тапса оған қарамаймын. Оған қарамаймын. Сіздерде қандай принцип бар болашақ көңіл жарастыратын адам қандай болу керек, қандай болмау керек деген. Таппау керек, болмаса жаңағы бір балалы әйел болмау керек, демек жету керек деген сияқты қандай принциптер Өзім бас берейін ба? Маған негізі өзім Рамазан бір сөйлесінші деген ой. жақсы Рамазан сөйлесінші. Мендегі сол бастысы жасы менен кіші болу керек. Жас маңызды ма сенде? Айтып Жас маңызды, иә. Одан кейін не айтамын? Ана қалауымда бар ғой, талаптарыңыз қандай дегенде. Ойланып қаласың ғой. Иә. Бұрын соңды тұрмыста болмаған. Иә, бұрын соңды тұрмысқа шықпаған болу керек, ата-анасы екеуі де болу керек. Мұрты қырылған. Нөсесіне алып тұрамыз мен да. Соттылығы жоқ. Болды, айтпайтын болдым ештеңе. Сіздер үшін тұрмыста болып ажырасып келген қыз бір сәт төмендегілер. Жоқ. Ондай емес. Қадмен деген дұрыс па? Ондай емес, просто андай талап қой деген. Барлық бұрыннан келатқан талап. Иә, енді әркімнің вкусына қарай ғой. Мысалы, маған да сондай. Мысалы, біреу бір күйеуімен үйленіп келген әйелді мен алғым келмейді. Өйткені мен үйленбегенмін ғой үйге. Мен бір әйел жібергеннен кейін барып ол сондай күйеу жіберіп келсе, может андай болса бір саты төмен деп айтпаймыз, просто ол менің мнением бір саты төмен деген жатпайды, ол біздің талап қана ғой, талап. Ал әр адамның өз санасына қарай өзі егер шын жақсы көріп қалап тұрса, ол баласымен болсын ұнатса ала береді ғой, ондайларды көріп жатырмық па. Біздің ойымызша, менің ойымша, мысалға бір байдан қайтып келген әйел мен алмаймын. Ауыр айтты ғой, байдан қайтып келген. Бізде солай айтады. Негізі менің де негізі адамдардың барлығының құқықтары жақсы деп жоқ, ол нәрсеге қатты тоқталғым келмейді, бірақ өз басым бұрын соңды үйленген еркекпен тұрмыс құра алмайтын шығармын. Жоқ, ондай әйелдерді алуға болады. Неге оқты бар ғой? Жоқ, алуға болады. Екінші, үшінші, төртінші. Бізде Рамазанның 4 әйелімен болады, иә. Алдында қорқаған или 4-ші әйел аламын дей ма, 4 әйел аламын дей ма? Күшті бизнес план. Төрт әйел жұмыс істейді да. Жұмысқа тұрысып қоясың, төртеу төрт жақтапсың. Уже Ойланып қалсаң ба? Рамазан оңбаған. Одан кейін аян сен айттың ба? Айтып болдым, иә. Рамазан сен талаптарыңды айта ғой. Мен білмеймін, ондай ешқандай. Ата-ананікі ғой, сен айта бермейді. жоқ, осыдан өтірік сөз бар, ал кетер ғой, айтсын. Жоқ, сендер айтыңызшы. Соны түсінбей жатыр. Сонымен бөлісіп кетсеңіз. Мақырды сен сұра Аянның ойы ғой ол. Аянның ойы? Ондай нәрсе шықпады. Жоқ, Рамазан әуел басын мойындап қойды ғой. Иә, сен жаңа естіп айттың. Мынау жіптен тақалып қоя береді ғой. Жоқ, мен сол үшін алып жатырмын ғой. Ол жұмыс істемейді екен, оны әйелдер асырау керек. Ол еркек болса да. Енді кішкене қызығырақ. Сондай ол. Гүлзат сен айта бер. Сен айтпайсың ба? Айтайын ба? Аха. Қыздар өтіп алайындар. Мен әңгіме айтып күшті. Аян менің арқамда көтерілді деген сияқты. Өтірік айтады. Маған Сол туралы айтсам болады. байдан қайтып келген болу керек. Жасы менен кіші болу керек. Үлкен маған да ұнамайды. Шашы болу керек.
сосын андай женственный деп айтады ғой андай өз өзіне қарап қалған сондай қыздар ұнайды мен андай қыздарды қарап қаламын да кейде андай шығып қалады ғой балалардың арасынан ше Емне шығып қалады? капрон ұнамайды сол мен қатты мән беремін ондай заттарға сол үшін сәл нетіп қалатыным бар сол нәрсе сосын жаңағыдай ішкі рухани жағы ғой уже сыйластығы иманы сені сыйлауы сондай ата анаңды сыйлау сені сыйлаған ата анаңды сыйлайды ғой сенің болашақ жарың өнер адамы болса қалай қарайсың? вот сол екі ойлау жүр негізі бұған дейін өнер адамы болса деп қаламайтын едім өнер адамы менің жағдайымды істеп үйде отырса деп ойлайтын едім бірақ сен сыртта жүресің әйелің төрт бұрыш қабырғаның ішінде жүреді ол іші пысқан әйел не істейді сенің инстаграмыңды ақтарады сені зерттейді қызғанып бастайды күнде айқай шығарады оны сен сыртқа шығарсаң уже ол сені ойлайтындай да уақыт жоқ уже қызғанатындай да уақыт жоқ өз тірлігімен андай мындай сол жаңағы бірақ актриса биші болғанын қаламаймын былай жұмыс істей берсін актриса тойда билесе ше тойда билесе немен билейді ғой ол биші болса ма да анандай бишілер болады ғой не надо екі қолмен көтеремін не надо ұнамайды өйткені мен тойда жүрмін ғой білемін құлдырап түсті ғой аналар рамазан жақтырған ау деймін оның қолына ұшы тиген жоқ қой сен ашуым шығып тұр да сол маған да маған тойда жүретін қыздарды алып өйткені рама екеуміз де тойда жүр тойда барлығы деп айтпаймыз арасында болып қалады сондықтан бізге ұнамайды аян тойда билейді аянды вот енді аяндікі қазақша би ғой ағай дәстүрлі би билеймін ғой мен аян алуға болады аяннан билемейді да бұл менің де ойым тура осы жігіттер секілді өнер адамы өнер адамы болса ма тура сондай өнер билеп жүрсе бәле ғой иә аян сөйлеп жатыр ғой өнер адам болса негізі мен қарсы емеспін өйткені біз өзіміз қазіргі кезден бастап көп сахнада анда мында жүре беремін ғой болды айтпаймын содан кейін тура ермек айтқан сияқты ермекке ойымыз ұқсайды екен жаңағы бір бірімізді жақсы түсінеміз деп ойлаймын кейін егер ол да өнер адамы болатын ағай айтайын güzel. ағай да қол көтеріп жатыр ағай айтайын сізге ыңғайсыз ағай сіз осылай істейін ермек қалай айтасың ба так журнал бойынша данияр каримович ермек айтты екі сауалды көрсете берсең мен талғамымды айтпаймын ба айта қойшы жаңа сұраққа жауап беремін сонда памятник айтқысы келіп тұр қазір бірінші мен талғамым бойынша шынымен де бұрын соңды ешқандай қатынас болмау керек яғни үйленген деген сияқты иә себебі өзім әлі ешқандай тұрмысқа шыққан жоқпын қарым қатынас сөйлесу ғой сөйтіп айт енді үйленбеген ажыраспаған болу керек деген сияқты нәрсе ғой одан кейін еті тірі болу керек мен оны сүйреп жүретіндей шамам жоқ ажыраспаған болу керек дедің ба ажыраспаған болу керек яғни әйелі бар болу керек ажыраспаған болу керек ешқандай да бұрын соңды осындай тұрмыстық қарым қатынаста ажырасқан болмау керек деп айтшы қате айтып отырмын ба ажырасқан болмау ол айтады короче ажыраспаған болу керек дедіңіз ажыраспаған болу керек әйелі бар ажырасқан болса мен қаламаймын оны ажырасқан болса мен қаламаймын оны жалпы неке құрмаған иә жалпы неке құрмаған екі тірі бір жұмыс жасай алатын бір бизнесі бар алғашқы кездесуде маған үлкен сыйлықтар алып келе алатындай нормальный салауатты өмір салты бар яғни бір темекі шегетін арақ ішетін дегендер керек емес еще мен жасқа байланысты айтатын болсам бір қатты шектеу жоқ мен өзіме кішкентай бар мен де сөйлесе беремін үлкендермен сөйлесе беремін сұрақ қойды ғой походу болашақты көріп айтты ғой біз сен мына критерийіңе қарап сен әзір үйленбейсің оны айтамын осы біреудің тағдырына өйтіп кешпейміз ғой мен осы түсірілім ең соңына келгенге дейін тұрмысқа шығамын десем түсіріп жүрмей жолайын жоқ мынаны көтеріп ана балдарды старячий керек емес ол сендерді алып қасында жүремін оқу бітіріп кетеміз оған дейді көпті сол данияға сұрағына жауап берейік иә көп қызбен жүрген жігіттер иә және керісінше бабниктар ғой былайша айтқан кезде ондайлар не ойыншық жүрген деген шын жақсы көріп тұрған адам оған қарамайды историясына көп қарамайды
жаңа ессіздік деген әңгіме ғой. Ғашық болған адам, шынайы ғашық болған адам ессіз ғой. Оның историясына да басқасына да ештеңесіне қарамайды. Осы жерде енді историясына қарамайды. Неге онда үйленген үйленбегеніне қарайсың? Бұрын үйленген үйленбеген болса деп. сен шын ғашық болсаң ала бересің иә тұрмысқа шыққан. Ғашық болмаймын. Оны үйленген болса мен ғашық жоқ андай может андай каким-то образом ғашық болып қалсаң ше. Каким-то образом ғашық болмаймын. Мен өйткені өзімнің ішімнен ұстаймын, мен білемін. Ата-анам солай тәрбиеледі. Дәл сол сезімімді мен дәл сол үйленген дегенді басқа да алады екен. Сол махаббат деген ол сезімді басқа Дәл ол махаббатты емес. Рамазан. Жоқ сол тәртіпте жүрген көбелектерің ойнап кетсе. Иә. Жоқ, былай істейші. Сен бір қызға ғашық боласың. Көбелектер. Бір ай иә сөйлесесің. Қараш, бір ай сөйлескенде сен оны айтқан жоқ бұрын тұрмыста болғандығын. Онда тастап кету. Жоқ, сен бір айда уже ғашық болып қалдың уже. Кумар, мені өтірік алдаған адамға, мені өтірік алдаған адамға никак етпеймін. Андай екінші болмаймын. Ол сені алдамайды ғой, просто айтпай жүреді. Сіздің күйеуіңіз бар ғой деп әйеліне айтып. Ондай нәрсе болмайды осылай. Басында мәселе Мен басында емес, мен танысында короче. Үйленгенімді айтпай бір қыз короче. Көрші ауылға үйленіп кеткен қопты екен. Оны скейін де істейміз, бет ашар болған ғой. Бір үйленген қыздың бетін екі жерде ашпайды естеріңде болсын. ондай бар ма не? Болған. Ол просто стереотип менің ойымша. Ол дәстүр бойынша. Ол келіннің бетін көріп қойған уже деп. Ол келіннің бетін бұрынғы күйеудің әулеті көрген. Салт дәстүр бойынша. Оны біз құраған жоқпыз. Бұны комментарийге жазып кетіңіздер, кейінгі бағдарламада айтатын боламыз. Дайындалып келейік көресің. Дайындалып Мен келмейміз. білмейді екенбіз. Біліп тұрып, Мен білмейді просто екенмін. айтқым келіп тұрған жоқпын. Үй тапсырмасы. Өзіңізді жауап тапсырма деп Сендер қалай қарайтын болдыңдар? Көп жігітпен бұрын сенің қызыңның историясы көп болған. Әртүрлі жігіттермен жүрген. Жеті қыз. Сонда бана аян жауап берсін. Жер сүртетін платочек бар ма деп. Көрермен істемейміз достар. Жоқ, мен негізі ол нәрсеге Жеті жігіті болған, сегізінші жігіт. оған қарамайсың, иә. Онда тұрмыс құрған әйел алыңдар. Алыңдар ана әйелді, не дейсің? Алыңдар ана әйелді. Алмаймын ол. Әйел болмаған қыздар да тұр ғой шетте. Жоқ, енді өзің қайта-қайтасың. Шын сүйсең историясына қарамайсың. Мынау история. 12 мүшесі сау, жұмысы бар, ақша тауып отыр мысалы ермек. Байдан қайтқан қатынды қалай болады? Соны айтамын. Қызсыз деп көрсетіп өйстеймін. Жоқ, мен оны өзі айтқан. Көрмеді не деген ермет ол жапсаны көпірінен неге. Жақсы, мен айтайын ба деп қояйын. Болмаса үйіндегілерге айтып голосовой жібере салсын. Оғаш тауып. Болды, добра пожаловать. Болды, оғаш жоқ. Мәселеңізді майшамен қараймыз. Сен қалай ойлайсың? Ашуланып кет. Жай сөйлеп отырамын. Сен ойнайды. Бүгін біз аянды жейтін. Қан ішеміз, Қатты күлдіріп қойып отырмын ба? Айтасың ба, айтпайсың ба? Айтшы дейсің. Мен ессіз ғашық болатын адам емес. Есеппен ба? Дұрыс қой, машинаның төрт бөлім. Сола мен Батыр болған да. Өткізіп жібере салыңыздар, келесі сұрақ. Енді мына сұрақ қызығырақ. Өзіңнен бір жас үлкен қызға ғашық болып, кейін оған үйлену нормально или дұрыс емес? Бір жас үлкен? Бір жасқа Жоқ, үлкен? бір жас емес, үлкен әйел. Жоқ. Ондайлар қызыққан аян, просто айтып өтеді. мен жүрген мысалы 2 жас. 2-3 нормально ғой, бір 5-6 жас үлкен. 5-6 жас деген. Мынау үйленбеген екен. Андай болды ғой, алдында қалауымда 12 жас үлкен әйелмен сөйлесті ғой. Ол қалауым просто құрылған сценарий, проект. Ерке мен Райым. Ерке не болады, айтсам өсек кетеді, ойлағаным білесіздер ма негізі? Райым сонда. Байдан қайтқан. Райымның вкусы бөлек болып тұр ғой, әр адам санасына қарай жаңағы бас айтып қой. Ерке жақсы ғой, ерке жақсы ғой деп. Бірақ ерке сияқты әйелге мен не болса бір байдан айтып алады деймін. Ойнайды. Телефонға кірмей салып қалады. Аян,
саған айтпақшы бір проблема алып кел деп иә ұмытып кетіп сол қойсам проблеманы туралы. айтсаң осы жерде көрермендермен бірге талқылайық көрермендердің ой білейік болады ғой иә олардан сұрауға. иә иә олардың ойын Мендегі алып келген проблема, мен өзім болашақта ойланып жүрмін. Жаңағы үйленіп бірге карьера жасау, немесе карьера жасап алып барғаннан кейін жағдайың бәрін жасағаннан кейін барып үйлену деген проблема алып келген. Өзім соны ойланып жүрмін. Өте күшті проблема. бұл нәрсе бізде талқыланды бір рет андай екі жақта дамып қосылған дұрыс па или екеуі қосылып барып дамыған дұрыс па Иә. деген әңгіме ғой Мгм. талқыланды сендер қалай Мысалы, ойлайсыңдар қазақта мал бас екеу болмайды, мал төртеу болмайды. некеде береке бар дейді Некеде береке бар. оның барлығы қазір уже жүзеге аспайды Асады. қазір басқа заман сендер ана малдарын төртеу қылып боламын дегенше ана екі бас Ей, екі жаққа кетіп қалады. екі сиыр алды ғой екі сиырдан кейін болды нормально болып жоқ қазір мысалға продукты қымбат үй қымбат барлығы ақшаға келіп тірелген кезде сен екеуің екі жақтан ақша табамын деп осы қиындалып жүрген кезде ана ортадағы махаббат бәрі өшіп қалады ғой Меніңше, наоборот, проблема бар махаббат үшін. мысалы айта мен оған кетейік келіспеймін мысалы айта кетейік сізде бағдатжан мен дариғаны білесіздер ғой Иә. екеуі бірлесіп право алды үй алды басқа қылды екеуі бірге күшті дамып жатыр да мысалы ал неге екеуі екі бөлек істемейді оларға болады көрдің ба саған дәлел алып келіп болды құрметті сіз- достар яғни екеуі қосылып күшті дамыған күшті нөлден бастап Ал- бірге екеуі бір бірін уже андай айтып жатады ғой беттерінің масты әлі көрінбеген бір біріне деп ал екеуі жоқшылықта да баршылықта да екеуі бірге қосылып келіп көтерілсе барлық ішкі жан дүниесінде барлығын сезініп одан сайын махаббатты арттырады сөйтіп деп ойлаймын анандай сөз бар ше сөз бар ше қандай сөз бар ше жоқшылық терезеден сығалағанда махаббат есіктен шығып кетеді дейтін бе еді ол айта береді оны көрерменіміз айтса аха Кім айтты сендерге бағдатжан мен дариға десін? мен ол қасында жүрген екеуі бірге карьера құрып бірге сіңіре бастаған дұрыс па әлде екеуі жеке жеке бастап жетістікке жеткеннен кейін қосылған дұрыс па деген менің ойымша негізі екеуі сіңіре бастаған ол әлдеқайда тәттірек болады ол махаббаттың дәмі әлдеқайда дәмдірек болады тәттірек болады и жемістірек болады ал егер екі адам екі жеке тұлға жеке дамып сосын барып қосылу деген ол өтірік нәрсе олар қосылмайды себебі қазіргі таңда жасы үлкен қыз балаларды қарайтын болсақ жасы келіп қалған қыз балаларды қарайтын болсақ олар карьерный рост жүрді одан кейін оған ешкім керек емес себебі ол өзі ақша таба алады өзі машина жасай алады өзі үй жасай алады оған еркектің позициясы бірақ жағдайда керек болуы мүмкін бірақ оның өзіне керек етпеуі мүмкін ал еркек тоже егер өзіне өзі үй жасап өзіне өзі жағдай жасап көтеріліп например байып жатса немесе карьерный ростын құрып жатса оған кейіннен әйел адам керегі болады ол үшін де бәрін сіңіле бәрін бірге бастаған жемісті дәмді болады сіздің әңгімеңіздің тұздығы болып кетсін мысалы пельменді бөлек қайнатып тостағанға сорпасын бөлек қайнатып екеуін қоспайсың ғой дәмдірек екеуін бірге қоссаң дәмдірек болады дұрыс па бөлігі бәрі бес шығады анау істеп көргенсіздер сол секілді бізде мысалы басқалай да айтып жатады ғой Бөлек қайнатып. әйел еркектің жартысы әйел еркектің жартысы деп айтады екі жарты қосылып бір бүтін болады деп айтады дұрыс па сол себепті екі жарты қосылып бір бүтін болғаны әлдеқайда дұрыс деп ойлаймын ал сен былай жарты печенье жемейсің ғой біреуден қайтып тістелген алма жемейсің ғой мысалы вообще қатысы емес қой мына жерге сол себепті бүтін алманы жеңдер Ақындар, алма жегің келесі сұраққа көшейік. қарным ашты азынан келіп аянның проблемасы шешілді ма аян По идее кішкене түсінген сияқтымын. мен түсіндірдім ғой иә болмаса сен кеше қайсысын үйге таңдадың кел айтшы қайсысын таңдадың қайсы жол Сәл елуде елу болып тұр да, просто сендерден басқа да адамдардан естігенде біреулер ойбай күшті карьера істе, үй ал, машина ал, күштілеп жұмысқа орналасып ал. Одан кейін барып ал дейді да әй. Сен бірінші адам тауып алсай сосын көресің. бізде мысалы қазір атақ бар даңқ бар басқа бар деп айта береміз ғой сол нәрсе бар сотрудница универде сен лицосың мысалы ал саған бірінші курстардың қыздары сен лицо үшін жазуы мүмкін ондай нәрселер болып жатыр ол нәрсе болмады емес мына ромаға да мысалы маған да сондай нәрсе лицо үшін жазады да Қостап отыр. жоқ атақ даңқың үшін жазады да ал сен өзің жағдайыңды істеп жатсың машинаң бар үйің бар басқа бар и любой қыз келеді да мына жігіт ой дейсіз да келіп сөйлескісі келеді ал андай кәдімгі жоқшылықта екеуің табыссаңдар
вот именно ол шынайы бет бейнемен шынайы ғашық болған. Яғни сенің барлығыңды да жоғыңды да біледі да, ол сенің басыңды төрге сүйрейтін қыз деп айтсақ болады. Ал жаңағы сен байлығың үшін, сен байлығын шашу үшін анауны, ол сенің басыңды көрге сүйрейтін қыз деп айтсақ болады. Енді оны өзің ақылды болсан болды ғой. Ана адам менің байлығыма бола келіп тұр ма, әлде махаббат үшін келіп тұр ма деген түсінесің ғой, салам. Сіздерге беріп Түсінуге болатын сияқты. ойлану керек сияқты ма? Ну, бәрібір де мен мысалы қаншама адамдарды білемін ғой. Оğlum sen аян қазір деп шеше салып Жоқ, негізі деп жатқаным ғой. Жоқ, менің өмірлік опытым бойынша менің айтқаным дұрыс. Барлық қолдайтын шығарсыздар да? Қолдайсыздар ма, қолдамайсыздар ма? Жоқ, бәрібір де ондай емес. Сен үйленгеннен кейін бәрібір әйел адам басылып қалатын сияқты. Ана жерде өсу деген себебі оның көбірек проблема бар отбасыға байланысты. Еркекте де проблема жоқ па еркекте? Еркек ол істеу керек. Қоймасаң. Осы нәрсе құртады. Жоқ, бәрібір де бәрі жас феминистер қайдан шығады дейді. Бәрібір де әйел баласына ол ит екенін өлсең күшік кезінде жатсың. Жоқ. Келесі сұрақ. Бітті, мынау көп сөйлеп кетші просто. Bir saat daha Сұрақтар қой. Аян, сен осы қазір президент болдың ғой. Енді біраз адам сен таниды. Осыған дейінгі сұрақ мынандай. Кетейін деп жатыр бұйырса деп. Қыздардың тарапынан сезесің ба? Бұрынғы кездегі Аянға қыздар қандай қарым-қатынас жасады, қазір қандай қарым-қатынас жасайды? Негізі андай ғой. По-любому Кореяның рост деген қатты әсер етеді ол нәрсеге. Бұрынғы кездер андай. Көзге ілмей жүргендер кейін көзге іліп, жазып, өзі болғаннан кейін. Ол нәрсе айта берейін ба мұғалімден деп бәрі сотталып кетпейін ба десе. Негізі болады мұғалімдердің арасында ол нәрсе. Бұрын қара сен сабақ кезінде бұрын сабақ айтасың ғой, например, жай студент болып жүрген кезде. Сен сабақ айтқан кезде саған например балында хотя бы кішкене болсын өзің балаңды қойып берсе де, сен де қазір кішкене лицо болса уже, на бала лицо ғой, на бала универда жүрген бала деп көтермейлер. Біздің кафедра адал нақ 60 па 60 қойып береді. Тек Данияр ағай жақсы деп қоясың. Жоқ, мен просто жаман деп айтып жатқан жоқпын, жақсы. Дәл өзіңнің бағаңды қойып береді да андай. Сұрттау көтермеу жоқ, көтеру дегенде. Нет, просто мен көтеру дегенде жоқ. Просто қараңдар мынандай нәрсе. Лицосы болғаннан кейін әйтеуір бір жұмыс істеп жүр бұл бала, болмаса бұл бала әйтеуір бірдеңе істеп жатыр, көмек болсыншы кішкене болсын, қиналып қалмасыншы деген нәрсемен ғана. Жоқ, осыған не қойғым келген? Не қойғым келген ғой? Қыздардың саған бірінші келіп сезім білдіргені нормально или дұрыс емес, соны сұрағым келген, осыған алып келе жатқан ғой? Негізі дұрыс емес. Қыздардың пікірі бойынша, қыздар бірінші келіп сезім білдірген. Андай сияқты. Аңғайсыз Қыз бірінші жазды. Сен уже қызды жақсы көретінін білесің да. Өзіңе ұстап алып қоясың. Деп андай бекше болып қаласың ғой. Жігіт сүйгенін алу керек деп айтады. Сол нәрсе ғой. Барқында сондай ой ма? Ал қашан жігіттер адекватты боласыңдарсың да? Ойбай, сен жаз онда бір жігітке. Мен жазам, мен ұнатсам. Ол жаз. Ол просто мен кімге жазам? Ол еще қандай жігіт? Мысалға кейбір жігіттер болады, біреу қыз жазса, оны пайдаланып кету үшін мынандай болмаса бүйтеді, дос балдарын таратады, маған мынандай қыз жазды. Міне қараңдар. Просто жігіттерде әлі адекваттылық деген қалыптаспағанда, одан кейін олар солай жасайды. Ол жігіттерде ғана емес, қыздарда да бар. Қыздарда бірақ ол азырақ. Жоқ, қыздарда да бар. Ол просто біз қыздар 50-50. біз тек жан подружкаларымызды талқылаймыз ғой, типа. Біз жан достарымызбен талқылайтын шығармыз. Сендерді өсек сияқты. Жоқ, қыздардікі өсек, ұлдардікі ақыл айту ол есепке. Талқылау. Қыздардікі өсек, ұлдардікі төсек. Маған құрту керек. Келесі жол шарпысаңыздаршы. Я мен иә, мен дұрыс деп ойлаймын. Сезімім болса мен білдірем. Себебі мен оған білдірмесем, ол қайдан біледі менде оған сезім бар екенін ше? Сосын менің просто сезімдерім ішімде өліп қалады да. Одан да жақсы көрген жігітіме барып білдірейін. Хорошо, одан кейін жақсы нәтиже болады, жаман нәтиже болады. Білмеймін, бірақ главное ішімдегіні айтып тастаймын. Айтып кеттім ғой, пайдалану үшін атып беру де мүмкін деп ше. Енді тағы бір жағы бар. Бұндай адам аяғаннан атып қыздың көңілін қимай, иә деп атып беріп,
ана қызға одан сайын үміт беріп қойса одан сайын бәле дейтін нәрсе бар әжептәуірдің көп былай ракурспен қарасаң да мысалы біз бір жерде отырдық қой мысалы бізді 5-6 камера түсіріп отырмыз сол сияқты ғой мынау бір проблема оны жан жақты қарау керек мен өзім мынандай деп ойлаймын егер жігіт өзі саған жазбады ма значит оның көңілі егер сенің көңілің оның көңілі саған түсетін болса ол саған себебін тауып ертең любой кезде лақтырып кетеді иә андай не ғой мысалы бір іздеп бір тапқан нәрсең саған қымбат болып көрінеді ғой бір андай күшті фьюстидің 1,5 литрлігін көрсең андай бітіргің келмей ше сөйтесің ғой литровый толып тұр ғой мысалға да дейтін нәрсе ғой просто не ғой қол жетімді нәрсе сен үшін құнсыз болады сен де түсінсін деп жатырмын просто менің сана биігімде жолғамайсың сен сана биігің 1,5 просто өте дұрыс қалып кететін сияқты да ол балалардан сол себепті менің жеке пікірім иә құнсыз болып қалады қолжетімді нәрсе ол құнсыз болып қалады сол нәрсе ғой айтқым келгені просто кейбір жігіттер болады ғой ұялып жүреді мынау менсінбей қалатын шығар деген сияқты иә тормоз болып жүреді соларға кішкене бір андай сен онда тормоздарға шанс бере бер бізге қатысы жоқ тормоздар красавчик болады ғой естественно ал андай сөйлеп қалғандар онда неге жүрген жоқ білмеймін әлі ұнатқан жоқпыз сол деші түйін қандай түйіндеңіздер аян саған бағдарлама ұнады ма не мәселені шештің сол нәрсені айта кетсең білмеймін көп нәрсені ойланып жүрген нәрсем негізі кішкене бүйтіп хоть хотя процент бүйтіп өскен сияқты 50-50 болып жүрген нәрсе 70-30 болғандай ма біздің ақылды әңгімелеріміз өсер еді ма ақылды әңгімелер сізден пайда бар ма екен негізі әжептәуір коуч екенсіздер ғой мен роза коучты көрсем енді болды сендерді көретінмін енді келесінен бастап шығарымдар ешқайсысын қалдырмай жаңағы құрметті достар біз мына төртеу мен айтамын басымыз жерде жатыр ғой құрметті достар мына төртеу отырып алып неге ақылсынып отыр андай мындай өздерінің қызы жігіті жоқ қой деп ойламаңыздар бізде дұрыс нәрсе айтамыз бізден керек нәрселерді алыңыздар керек емес нәрсені қарамай ақ қойыңыздар алмай ақ қойыңыздар біз сіздерге мынау керек анау керек деп айтып жатқанымыз жоқ біздің ішкі ойларымыз бұл просто сол ішкі ойдан сіздер өздеріңіз бір түйінді шығарсаңыздар деген ой әркімнің өзінің телеграм каналдары бар телеграм каналдарына ішкі ойларын салады сол секілді біздің де осындай ішкі кухнямыз бар сол кухняда күшті тамақ әзірлеп жатырмық иә комментарийге ойларыңызды жазыңыздар әнияр ағайдың медиа тіркеліңіздер келесі қонақта сіз болуыңыз әбден мүмкін иә келесі қонақта кімді көргізеріңіз келеді ерекше формат қой бізде жағаласыңдар сен жағаласпа бізде осы ерекше болып отырамын қойма бізде қазір ерекше емес енді бұрынғы қарағанда сәл өзгешелеу қонақ шақырамыз сіздер де келесі эфирде кімді көргілеріңіз жазсаңыздар болады және осы шығарылымның астында ең әдемі пікір жазған көрермендерге сыйлығымыз бар бізде келген қонақтарға сыйлығымыз бар соны таратайық қашта біздің бас демеушіміз деп айналайындар не үшін лавис тағы бірдеңеге орап алмадым ба лавис деген сарап сценарийді білмейді ма деп бұл дайындыққа келмеген ғой бұл көрсетілім дайындығы жақсы сіздермен бірге болған мен ермек орынбасар және де давлетов аян жақсы сау болыңыздар бізді кім айтты мен берейін деп жатыр ғой аян бізге қонақ болған үшін рахмет аздап болса көптеген көрермендер бағыңыз жайды ма жартысына берсін біреу бер ана қызына бересің все жақсы все бүге берейін десең одан да алған шығар жоқ осы жеңіз сау болыңыздар гудбай қайырлы түнде белдейік